Қап, мына маңызды күні не кисем екен? Дымок, болды тоқтат, балықтарды жайына қалдыр. Тоқта, ал сіздер кімсіздер? Есіме түсті. Мен өзімнің жеке күнделігімді жүргізіп жатыр екенмін ғой. Комнатамда шашылып жатыр. Жарайды, менде бір ой бар. Менің бөлмемді жинайын, ал сіздер маған лайк басып тіркеле кетіңіздер. Сәлем, менің атым Джеймс. Және менде сіздерге өз оқиғаммен бөлісуге мүмкіндік пайда болды. Сол себепті мен барлығын басынан бастайын. Біз анам екеуміз қарапайым америкалық қалада тұратынбыз. Бірақ бір күні анама басқа қаладан жұмыс шықты. Сол себепті біз басқа қалаға көшуімізге тура келді. Шынымды айтсам, мен басында қуанышты болдым, себебі біздің жаңа үйіміз бұрынғы үйімізге қарағанда жаңарақ және әдемірек болды. Осыған байланысты мен жаңа мектепке ауысуым керек болды, бірақ бұл нәрсе маған ұнай қоймады. Себебі мен басқаларға ұқсамайтынмын. Және осыны менің достарым байқап, мені мазақ етеді деп қорықтым. Солай таңертең мектепке бармас үшін анама өзімнің температурам көтеріліп тұр деп алдамақ болды. Дегенмен анам мені өте жақсы білетін. Сол себепті менің бұл жоспарым жүзеге аспай қалды. Джейн, егер сен мектепке бармасаң, жаңа мектебіңмен таныса алмай қаласың. Сондықтан мәселеден қашпай мектепке бар. Жарайды, анашым. Енді менде басқа таңдау жоқ. Ақыры мектепке кеттім. Және жол бойы ойландым. Қалайша жаңа мектепте өзімді жақсы жағынан көрсетуіме болады. Өзгелердің назарын өзіме аудартпауға барынша тырыстым. Осы сәтте мектептен бір қыздардың тобын көріп қалдым. Олар өте сұлу. Тіпті сұлу болғаны соншалық, олар бір-бірінен аумайды. Киімдері де, шаш үлгісі де, тіпті өздерінің жүргендері де бір-біріне қатты ұқсайды. Сол кезде жаныма бір қыз келді. Солай олардың ең танымал сынып екенін және барлығы оларға қызығатынын айтты. Бұл олардың фишкасы. Олар өздерін негіздер сияқты көрсеткісі келеді. Шынымды айтсам, кейде оларды мен ажырата алмай қаламын. Жақсы, менің де қалағаным осы еді. Осы қыздың арқасында мен олардың тобы туралы біраз ақпарат білдім. Олар маған қатты ұнады, сондықтан мен оларға қосылғым келді. Мен шешім қабылдадым және келесі күні дәл солар сияқты киініп келдім. Біз мектепте кездесіп қалдық және олар менің қолымнан түскен суретті байқап қалды. Мәссаған, бұл актерді біз де жақсы көреміз. Бұл актер сондай керемет. Сен жаңадан келдің бе? Иә, менің атым Джейн. Мен Блэр, ал бұл Клэр. Олардың қатты ұқсағаны соншалық, мен оларды ажырата алмай қалдым. Солай мен олардың топтарына қатты қосылғым келді. Ал сендер топтарыңмен йогаға қатысасыңдар ма? Иә, біз қыздармен йогаға қатысамыз. Оны қабылдайық. Ол тіпті менің естігім келген затты айтты. Біз ақылдастық және сені қабылдаймыз деп шештік. Өйткені сен біздің топқа сәйкес келесің. Мен бірден келістім және осы сұлу қыздардың біріне айналдым. Сондықтан маған оларды зерттеу керек болды және дәл солар сияқты көріну керек болды. Шынымды айтсам, маған бұл қорқынышты көрінбеді. Бірақ сабақтан кейін мен тіпті күтпеген оқиға орын алды. Сабақтан кейін анам мені қолымнан ұстап машинаға қарай апара жатқан. Джейм, мүмкін бір жерге барып тамақтанармыз? Бірақ ең қызығы бұл мен емес, Клэр болатын. Содан кейін Клэр айғайлай бастады. Апай, сіз не бүлдіріп жатырсыз? Ой, кешірші, сонда Джейн қайда? Анашым, мен мұндамын. Ал сіз қайдан жүрсіз? Анам таң қалып маған қарады да күрсінді. Қызым, сен бұрынғыны тағы да қайталап жатсың ба? Біз онсыз да осындайдан өткенбіз. Иә, анамдікі дұрыс. Меніңше, менің құпиямды білетін уақыт келді. Мен балабақшада басқа балалардан ерекше болатынмын. Себебі маған жәндіктерді жинап, оларға қарау ұнайтын. Мен олармен сөйлесетінмін. Тіпті оларды жақсы көргенім соншалық, оларға кітаптан әңгіме оқып беретінмін. Ал балмұздағымның үстіне жәндікті қойып жейтінмін. Байқағандарыңыздай, мен басқа балалардан ерекшемін және бұны жасырғым келетін. Бір күні онда бір бала пайда болды. Тіпті оның аты да есімде қалмапты. Бірақ ол ылғи сағыз шайнап жүретін. Мен оны қатты жақсы көріп қалдым және оған барлық құпияларымды айта бастадым. Бірақ содан кейін ол мені мазақ қылып, барлығының көзінше күлкі етті. Джейм жәндіктермен ойнайды екен, ол сондай бір түрлі. Сол сәттен бастап барлығы мені күлкі етіп, мазақ қыла бастады. Маған бұл ұнамады. Сол себепті мен басқа балалар сияқты боламын деп шештім. Жолда анамнан маған да басқалардікі сияқты киім алып беруін сұрадым. Келесі күні мені анам балабақшадағы басқа қыздармен шатастырып алды. Ой, құдай-ай, мыналардың арасында қайсы менің қызым? Олар тіпті бір-бірінен аумайды. Енді сіздер менің құпиям жайлы білесіздер. Жаңа мектепте мен үшін бұндай оқиғалар оңай болды. Себебі мен
бұндайға үйреніп қалғанмын. Сабақтан кейін бөлмеме келіп балмұздақ жедім және оның үстінде жәндік. Коллекциям кәдімгідей үлкейіп қалыпты. Мен бұл құпиямды мектепте де жасырған болатынмын. Себебі мені біреу саусағымен көрсетіп, әңгіме қылып, мазақ қылғанын қаламаймын. Енді маған өзімнің түстерімдегі батырды таныстыруға рұқсат етіңіздер. Мектепте маған Кайл атты бір бала ұнап қалды. Ол әдемі және мектепте танымал болатын. Оған өз сезімдерімді айту өте қиын болды. Сондықтан мен оны мектепте көріп қалған кезде сандырақтай бастайтынмын. Сәлем, сенің есің менің апамның есіне ұқсайды, және сенің түсіңе тұрып қалған брокколи өте жарасып тұр. Жарайды. Бұлай қалай масқара болуға болады? Одан кейін сыныптағы балалар кеш ұйымдастырмақ болды. Ол кешке барлығын шақырды, ал маған бұндай кештер ұнамайтын. Бірақ бұл менің Кайлмен танысуыма үлкен мүмкіндік болатын. Сондықтан мен өзімнің сыныбымдағы подругаларыммен бардым. Осы кезде мен басқалар сияқты көріндім, яғни өзімнің жанымдағы құрбыларыммен аумадым. Бір кезде сыныбымдағы қыздар маған біртүрлі қарап, мені бір тұтқанын көрдім. Бірақ олар не үшін олай жасап жатыр? Мүмкін менің бояуым өшіп қалған шығар. Солай мен айнаға қарап тұрғанмын. Артыма қарасам, артымда Кейл тұр. Ол мектептегі футбол командасының мүшесі болатын. Сөйтсем менің құрбыларым осы жігітті әңгіме қылып тұр екен, ал мектептегі барлық ұлдар осы жігітке ұқсағысы келеді. Сондықтан мен оның менің атымды білгеніне қатты таң қалдым. Сен Джейнсің ғой, мен саған достық кеңесін берейін. Сен өзіңнің күлгін очкиіңді шеш те, басқалардың сені мазақ қылатынын біл. Олар не үшін олай жасайды? Олар мені өздері топқа шақырды емес пе? Оларға жай ғана НП керек болды. НП? Бұл не? Бұл әдемі құрбы, әрбір топқа әдемі қыз керек. Ал қалғандары болса қарапайым көрінеді. Енді түсінген боларсың. Сен жаңа ғана мені мазақ қылдың ба? Сен сондай аңғаусың, және оларға тез сеніп қалдың. Жарайды, тағы да кездесерміз. Керемет. Көңіл күйімді құртты және кетіп қалды. Мен оның сөздеріне сенбедім, бірақ оның сөздерінен кейін құрбыларыма күдіктене бастадым. Кешке қарай мен Клэрдің біздің түскен суретімізді салғанын көрдім. Қарасам, үшеуміздің суретіміз, бірақ менің бетім суретте кімнің бөлектеніп тұрғанын қараңыздаршы. Өз көздеріме өзім сенбедім. Сонда мен құрбыларым үшін жай ғана МП болғаным ба? Таңертең мен олардың мені әңгімелеп тұрғанын естідім. Олардың айтуынша менің бұл фигурама осындай көйлектерді кию жараспайды екен. Мен қатты мұңайдым, және олармен сөз таластыруға қатты қорықтым. Мен жуыну бөлмесіне тығылдым, және олардан қалай құтыларымды білмедім. Бір кезде сырттан биология мұғалімінің даусын естіп қалдым. Сен менің сабағымды дұрыс оқымай жүрсің. Егер экзаменнен құласаң, футбол командасынан шығатын боласың. Футбол менің өмірім. Онда саған бұл мүмкіндік. Солай мұғалім кетіп қалды, ал мен бірден атып шықтым. Чудо заказ бердің бе? Не? Мен биологияны жақсы білемін, және саған экзаменге дайындалуға көмектесе аламын. Ал оның орнына сен маған мәселелеріңді шешуге көмектесесің. Сонда мен сенің жеке көмекшің болғанымды қалайсың ба? Солай деуге де болады. Жарайды, келістік. Менің командадан шыққым келмейді. Бұл менің өзіме деген сенімділігімді арттыруға көмектесті. Екеуміз сабақтан кейін бірге қайттық. Ол маған ақырындап үйрете бастады. Сонда маған Кайлға ұнауым үшін кімге ұқсауым керек? Саған не үшін біреуге ұқсау керек? Жай ғана өзің сияқты бол. Және ол маған көшедегі кез келген біреуді көрсетті де, оған қырындап көруімді сұрады. Бәрі футболдағыдай, бәрі жаттығуға байланысты. Солай мен әлгі танымайтын жігітке қарай келдім. Джейн, жай ғана өзіңмен өзің бол. Бір кезде жігітке қарай бір мысық келді, және оның аяғына қарай оратыла бастады. Ей, иісі жануарларды жек көремін. Ей, бұндай дөрекі болуға болмайды. Сен не, полиция медің? Біз ұрыса бастадық, оқиға ушыға бастады. Қуанышқа орай, Эдди келді де бізді тоқтатты. Солай мен мысықты өзіммен алдым. Саған айттым ғой мен жігітке қырындай алмаймын деп. Жоқ, сен бәрін дұрыс жасадың, бірақ ол ақымақ біреу болды. Айтпақшы, мысықты кім деп атайсың? Осындай сүйкімді, сол себепті мен оны Дамок деп атаймын. Және біз үйге келдік, және биологиямен айналыса бастадық. Мен өзімнің жәндік коллекциямды жасыруды ұмытып кетіппін. Эдди менің біртүрлі хоббиімді білмес үшін, мен оны анамдікі деп айттым. Менің анам энтомолог. Джейм, шынымды айтсам, бұл көбелек сондай әдемі. Қарашы, ол сенен аумайды, сен де сондай сұлусың. Бұл сондай керемет сезім. Келесі күні Эдди биологияны жақсы оқи бастады.
Ал мен әйтеуір Кайлмен сөйлесуге күш жинадым. Сен мені Кайл деп елестет. Камера, мотор және... Сәлем, Кайл. Менің ойымша екеуміз бір-бірімізге жарасамыз. Сен мені бір жерге апарып тамақтандырғың келмей ме? Жарайсың. Бұл өте жақсы жетістік. Мен өте қатты қуанышты болдым, тіпті оны құшақтап жібердім. Бір кезде мен ерекше сезіндім, және оның көзіне қарап, ол да соны сезінгенін түсіндім. Енді сен дайынсың, Джейл. Енді Кайлға бар. Және мен өз-өзіме сенімді түрде Кайлға бардым. Менің ойымша екеуміз бір-бірімізге жараспаймыз, және мені ешқайда шақырма. Ой, не деп кеттің? Қуанышқа орай, Кайл мені күлкіге қалдырмады. Бірақ Клэр мен Блэр менің сәтсіз сөзімді видеоға түсіріп алыпты. Және видеоны барлық мектепке таратып жіберді. Және барлығы мені мазақ етті. Және мен әдеттегідей жасырынып қалдым. Бір кезде мен Эдди тауып алды. Мен көбелек емеспін, одан да жаманмын. Сен сонда бір сәтсіздіктен кейін бәрінен бастатпақшысың ба? Шыда, соңына дейін бар. Сен спортшысың, әдемісің, кез келген қыздың арманысың. Айту оңай. Ал мен біртүрлі қызбын. Және жәндіктерді жинаймын. Мен Эддиге барлық құпияларымды айттым, және оны күледі деп ойладым, бірақ ол... Басында мен де қатты қорықтым, бірақ мен берілмедім. Сәтсіздіктерге ұшырасам да өзіме сендім. Соның арқасында мен қазір үздік ойыншымын. Берілмеу керек, соңына дейін шыдау керек. Солай мен өзіме деген сенімділігімді арттырып, Кайлға барып, барлық шындықты айттым. Сен маған қатты ұнайсың, сол себепті мен сені көрген сайын не айтқанымды білмей қаламын. Сондықтан бір жерге барайық. Қалай қарайсың? Джейм, шынымды айтсам, сен де маған ұнайсың. Және ол мені зоопаркқа шақырды. Шынымды айтсам, мен қатты таңғалдым. Және оны мен бірге жануарларға қарап, әңгіме айттық. Бір-бірімізбен сөйлестік. Одан кейін Кайлдың біртүрлі екенін байқадым, және ол мені шошқаларға апарып, «Қара, ол сенің достарың» деп айтты. Егер бұл әзіл болса, мүлде күлкілі емес. Бір кезде мен таныс дыбыс естідім. Сөйтсем, Клэр мен Блэр мені тағы да видеоға түсіріп алыпты. Кайл, сен сонда олармен біргесің бе? Сен де мені эмп санайсың ба? Мен сонда сенімен кездесетін жігітке ұқсап тұрмын ба? Қыздар мені өз тобына шақырды. Мен келістім. Шын мәнінде сен менің талғамдағы қыз емессің. Сен сонда шынымен де сен әдемі болғандықтан топқа шақырды деп ойладың ба? Сен біздің ең сүйкімсіз құрбымызсың. Бұл нәрсе менің ашуымды қатты келтірді, және мен олар туралы не ойлайтынын барлығын айтып тастадым. Сендер мені мазақ қылып тұрсыңдар. Себебі сендер олардан түк те айырмашылықтарың жоқ. Ал мен сендерге күлемін. Себебі сен екеуің бір-біріне түк те айырмашылықтарың жоқ. Өздеріңе жақсы болса, солай жүре беріңдер. Қыздар не айтарларын білмей, қатты таңғалып қалды. Мен үйге бардым-да, құрбыларыммен бірге алған көйлегімді лақтыра салдым. Мен түнімен өзім болдым, және не істегенім туралы ойландым. Не үшін оған ғашық болдым? Шын мәнінде оның жан дүниесі лас екен. Ал мен шын мәнінде Эддиге ғашық болып қалдым. Және таңертең оны мектептен тауып алмақ болдым. Және тауып алдым. Солай ғана өзімнің сезімдерімді айтпақ болдым, бірақ бір кезде оның жанына Агатта келді де оны сүйіп алды. Сіздер не, кездесесіздер ме? Иә, ол менің қызым. Иә, біз кездесеміз. Қорықпа, біз жай ғана доспыз. Иә, біз жай ғана доспыз. Солайша мен жай ғана күлімсіреп кетіп қалдым. Және өзімнің не істегеніме сене алмадым. Бір кезде алдымнан қыздар шықты, және мен оларды қайтадан мені мазақ қылады деп ойладым, бірақ шын мәнінде олар өзгеріпті. Джейм, бізді кешірші. Бізді кешір. Енді барлығын басынан бастап көрейік. Мен мүмкін қателік істеп тұрған шығармын, бірақ мен сендерге тағы бір мүмкіндік беремін, және бір-бірлеріңді қайталауды тоқтатыңдар. Әркімнің өзінің жеке ойы бар. Мен Блэр мені тыңдады, және келесі күні олар өздері қалағандай киініп келді, және әртүрлі. Олар өздерінің тобын жаппады, жай ғана әркім өзінің қалағанын киді. Солай мен де өзімді көрсетпек болып, биология сабағында өзімнің коллекциямды көрсеттім, және оны сипаттама бердім. Бұл өте сүйкімді және жұмсақ жануар. Өте қызықты және ерекше. Және барлық сыныптастарым маған қолдау білдіре бастады. Тіпті мұғалімнің өзі мені мақтап, арнайы конкурстарға, олимпиадаларға жіберді. Әрине, биология сабағынан. Ал бұл олимпиададан мен бірінші орынды алдым. Және мектепке танымал болып оралдым. Ал Эддиге келетін болсақ, біз әлі де доспыз, және әрқашан сырласып тұрамыз.
Шынымды айтсам, мен өз сезімдерімді жасыруға қатты қиналамын. Себебі оның жанында жүргенде мен өзімді ерекше сезінемін. Және ақыры мектеп кеші болды. Және мен Эддидің ешқашан берілме деген сөзін есіме алдым. Және оған өз сезімдерімді айтамын деп шештім. Мен барған кезде ол Сагата мені билеп жүрді. Және мен оған өз сезімдерімді айттым. Мүмкін мен өз масқарамды шашып тұрған шығармын. Бірақ мен бұны айтпасам, өмірінің соңына дейін өкініп өтемін. Эдди, мен сені жақсы көремін және сенімен бірге болғым келеді. Агатта маған жаман көзімен қарады және Эдди, сен оған қарамайтын шығарсың. Эдди жауап бере алмай тұрып қалды, себебі оны сахнаға шақырып қалды. Және оларға королева атағын берді. Олар қуанышпен бір-бірін құшақтап тұрды. Бірақ бәрібір де олардың мектептегі ең керемет жұп екенін мойындау керек. Мен мұңая күлдім және залдан шығып кеткім келді. Бір сәтте Эдди қолына микрофонды алды. Агатта, екеуміз бұрыннан кездесеміз. Бірақ саған ары қарай жылжу керек. Саған кішкене мейірімдірек болу керек. Және қазір мені басқа біреу жақсы көреді. Мен де сені жақсы көремін, Джей. Осыдан кейін ол мені құшақтап алды да екеуміз биледік. Бізге барлығы таңғалып қарап тұрды, ал Агатта болса қатты ашуланып кетті. Ал қалғандарының барлығы бізге қол шапалақтап тұрды. Мектеп бітіргеннен кейін біз бір универге түстік. Және менің түсінгенім, басқалардан өзгеше болу бұл ең керемет. Бүгін менің университеттегі ең алғашқы күнім. Сондықтан маған тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыз.